Түркістан облысының Сайрам ауданында «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы көшет егуге арналды. Жалпы аудандық сенбілікке аудан ардагерлері, мәслихат депутаттары, мемлекеттік және бюджеттік мекеме қызметкерлері, білім беру ұйымдары мен дін өкілдері атсалысты. Бадам, орман және жануар әлемін қорғау мекемесінен алынған 13 мың түп көшет мәртөбе алаңы мен мектеп аулаларына отырғызылды. Апаттандыру шарасы аясында аудан ақсақалдары тиісті сала басшыларына жасыл желектің тұрақты суғарып тұруды тапсырды. Бұдан бөлек табиғат жанашырлары өздеріне бекітілген аумақты қураған ағаш бұталары мен жапырақтардан тазартып, абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Қоршаған ортаны таза ұстап, ауданның экологиялық ахуалын жақсартуға арналған шара алдағы аптада да жалғасын таппақ.